Шығыс Қазақстан облысында елді мекендерді су басу қаупі артты. Ақпан айының соңына қарай сынап бағанасы плюс 8 градусқа дейін көтеріледі. Қыс мезгілінде күннің күрт жылынуы қардың жаппай еруіне әкеп соғады. Сондықтан көктемгі су тасқынының алдын алу шаралары жан-жақты жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметі Глубокий ауданында 15 ауылды су басуы ықтимал деп отыр. Қауіпті аймақта шамамен 900 тұрғын үй бар. Жергілікті жедел штабта мобильді жасақ құрылған. Тексеру топтары гидротехникалық құрылғыларды зерттеуге кірісті. Бүгінде 34 су жүретін арна 30 шақырымға жуық арықтар тазартылған. Шағалаларды бекіту үшін 100 тоннадан астам инертті материал дайындалыпты. Ауылдық жерлерден алыс жатқан полигондарға 6000 текше метрдей қар шығарылды. Эвакуациялық пункттерді керек жарақпен қамтамасыз етуге де баса мән берілген. Біз міне нөмір 1-ші Белоск орта мектебінің уақытша қабылдау пунктіне тұрмыз. Өзіміздің мына мектептің ішінде қоймамыз бар. Мектебімізде 50 орынға дайындалып қойған орындарымыз бар. Асханамыз бар. Медбике кабинетіміз бар және ана мен бала бөлмесі бар. Яғни егер су тасқыны болса, біз күтуге дайынбыз.